Қазақ өнерге құмар халық, қара домбыраның үніне ғашық, ән мен биге асық халық. Әу демейтін қазақ жоқ. Ұлы дала елі үшін дарынды жастар тапшылығы жат құбылыс. Ұлттық мұраны жалғастыратын ұл қыздардың қабілеттерін балалық шақтан анықтап, әрі қарай шыңдай түсу қазіргі таңда мемлекеттік маңыз бар мақсат. Өйткені өнер азаматтың рухани азығы, сондықтан рухты оятатын өнер ордаларына ерекше мән беріледі. 2016 жылы Астанада Қазақ ұлттық хореография академиясы мен Астана балет театрының есігі айқара ашылды. Үш жыл бұрын дәл осы жерде жүздеген құрылысшы елорданың көркін ашатын тамаша ғимарат салуға белсене кірісті. Көзді ашып жұмғанша Ерке Есілдің сол жағалауында Астана балет театры бой көтерді. Сырттан қарасаңыз, Астананың жаңа мәдени ошағы ежелгі Грекияны көз алдыңызға елестетеді. Көпті тамсандыратын мына колонналар соған дәлел. Жалпы ауданы 60 мың шаршы метрден астам нысанды отандық компания салды. Құрылыс барысында мамандар металл, бетон мен шымны кеңінен қолданды. Біздің өзімізде 4 бригада істеді ұлды. Кәжінде 30 адамнан есептегенде 100 үстінде адам болды. Сантехника толпы. Сварщиктеріміз бар жаңағы. Өзің салған өзіңе ыстық болып көрінеді ғой жаңағы. Өзің тапсырып жатқаннан кейін оны жан тәнімен істейді жігіттер мысалы. Біз мысалы 15 жыл істейміз. Қаншама здание тапсырдық. Сол ішіне кірсек те бізге бір түрлі бәрі өзіміздің қолмен салған жақсы болып тұрады да көрінеді. Архитектор өз жобасында классикалық стиль мен хай-тек элементтерін біріктірді. Өз кезегінде құрылысшылар ғимаратты әрлеуде керамогранит, болат, шыны және ағашты қолданды. Дизайн использовалась. Ғимараттың іші мен сыртын ұлттық ою-өрнектермен безендірдік. Жалпы мұндай нысандар әлемде аз. Тіпті Мәскеудегі академиядан да бас боздық. Бізде бөлек балет корпусы және 20-дан астам зал бар. Оның бәрін немен кірпішпен қаладық. Кірпішпен қалағанда ең қиындығы сол. Оған Лиса дейді, строительный подмастер, соларды құрып, соның үстіне шығып, тас қалап, оның үстіне бетон құйып. Өйткені ол бетон құйылмаса, фасад жәнеге айтып отырмыз ғой, таза тастан келіп жасалды ғой бізде. Орнаменті болады тастар, ол бірікпеуші еді. Сондықтан түгел стенасына бетон құйып шықты балалар, қолмен. Айрықша ғимараттың атмосферасы шабыт іздеген шығармашылық адамдарды үнемі тартып тұрады. Сол шабытты оятатын киелі ордаға дайындалды. Театрдың жобасын жасағандар бас сәулетші Соловьева Нелля және бас инженер Шаблин Николай. Театрдың безендіруге және құрылысын жасауға 400-ге тарта қазақстандық құрылысшы қатысты. Бас фойеден Ұлы дала даңғылы мен Экспо 2017 жылдың орталық ғимаратына көз ашылады. Астана балет театрының өзегі мына тұрған сахна және көрермендер залы. Мұнда 800-ге тарта шафранмен қапталған орындық бар. Оның басым көпшілігі партерде, ал қалғаны балконда орналасқан. Орындықтар өте жұмсақ, жайлы, ал жоғарыда, ортада президенттік орын орналасқан. Мемлекет басшысы әдетте қойылымдарды дәл сол жерден тамашалайды. Аван сцена және арьер сценаны қоса есептегенде сахнаның жалпы ауданы 1000 шаршы метр, залдың биіктігі 14 метр. Сахнаны декорациялармен бірге трансформациялау үшін небәрі 20 минут қажет. Чуть-чуть туда берем его вперед. Куда? Ну, туда, на сцену. Ну, давай. Хорошо. Көрерменнің көзіне көрінбейтін сахнаның хас шебері осы жігіт. Сергей Кузнецов сахна механикасы бөлімінің басшысы. Декорациялардың қозғалу жылдамдығын, шымылдықтың көтерілу уақытын, жарықтың шашылу қарқынын толықтай басқарады.
Здесь по свету можно. Бізде 600-800 жарық жабдығы орнатылған. Сондай-ақ декорацияларды ауыстыру үшін жылжымалы көтеріп түсіру механикасының соңғы үлгілерін қолданамыз. Ал бұл жер басқару пульті. Оны осы сахнаны мұйы деп айтуға болады. Жауапты қызметкер сахнадағы барлық іс-қимылды бір жерде отырып басқаралы. Астана балет театрының сахнасында кез келген қойылымды қоюға болады. Техникалық жабдықталуы жоғары деңгейде, сондықтан кез келген қиялды жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Авторлардың қиялына ешкім шек қоймайды. Театрдың сахнасы тірі жан іспетті. Мұндағы декорациялар оңды, солды, ерсілі қарсылы қозғала береді. Жалпы сахнада бірнеше лифт бар, мына көріп отырғандарыңыз сол лифттердің бірі. Секырлы әлемге баулитында осы техник мамандар. Айта кетейік, қойылым барысында әртістермен қатар ондаған техник маман жұмыс істейді. Және олар өз жұмысын мінсіз орындауы тиіс. Дәл осы уақытта сахнада бишілер де қойылым алдындағы соңғы дайындық жұмыстарын өткізуде. Олардың әр қимылы мінсіз де орынды болуы қажет. Бұл балет өнерінің бас дережесі. Шақырылған бразилиялық хореограф Рикардо Амаранте Астана балет театрында соңғы 2 жыл бойы қызмет атқарады. Осы қысқа мерзім ішінде жергілікті өнер сүйер қауымды бірнеше жаңа қойылымдармен қуантты. Ендігі кезекте әйгілі «Жизель» туындысы. Бұл классикалық балет өнерінің жауқартасы. Спектакльді қоюшы хореограф Рикардо Амаранте Еуропада осы балеттің жетекші партиясын бірнеше рет орындаған еді. Мен Астана балет әртістерін қатты жақсы көрем. Мұндағы бишілер өте дарынды. Сондай олар өзінің шеберлігін шыңдағысы келеді. Театр дамуда, біраз оң өзгерістерді байқауға болады. Мұның бәрі қажырлы еңбектің жемісі. Өйткені біз бишілермен бірге таң атқаннан кешке дейін жұмыс істейміз. Балет театрының басшысы Валерий Кузембаевтың айтуынша, Астанадағы жаңа ғимараттың бой көтеруі отандық балет өнерінің дамуына зор септігін тигізді. Ең бастысы әртістердің саны 2 есеге артты. Сондай-ақ енді би өнерінің кішкентай жұлдыздары мен кәсіби бишілер бір шатырдың астында. Қазақ ұлттық хореография академиясын тәмамдаған түлектер Астана балет театрында өнер көрсетеді. Бұл заманауи ғимарат барлық халықаралық стандарттарға сай. Сахнадан басқа бізде 2 кең репетициялық зал бар. Нысанның шексіз техникалық мүмкіндіктері біздің шығармашылық жоспарларымызды іске асыруға септігін тигізеді. Сондай-ақ ұжымымыз жаңа әртістермен толықты. Ер бишілер келді. Театрға келген көрермендер сахнада болған қойылымды ғана көреді. Қалғаны шымылдықтың артында деуге де болады. Бұл қалың көрермен үшін құпия әлем. Ал алып ғимараттың ішінде грим жасайтын бөлме, киім тігетін және декорациялар жасайтын арнайы цехтар бар. Бұл бірегей шеберханада орындықтан бастап, 3 қабатты үйге дейін жасап бере алады. 10 саусағынан өнер тамған шеберлер театрға қажетті барлық декорацияларды тек өздер жасайды. Жұмысшыларға қойылатын басты талап, әр дайындалған жабдық бірнеше бөлікке бөлініп, оңай құрастырылуы тиіс. Ең үлкен қиын болғаны бұл жолы үйлер жасау керек болды. 2 үй. Кәдімгі бұрынғы кезеңде 18-ші ғасырларда болған оқиға, жаңағы сол кездердің несімен, жаңағы реңімен, сол кездердің материалдарымен келтіріп жасау керек болды енді. Қазақ ұлттық хореография академиясы біздің елімізде ғана емес, бүкіл Орталық Азия елдеріндегі осы үлгідегі жоғары оқу орны. Мұнда тіпті магистрлер мен докторанттар да дайындалатын болды. Бұл ғимараттың тағы бір ерекшелігі сол, мұнда көп деңгейлі кәсіби хореографиялық білім беретін толық циклды академия орналасқан. Жобалау және құрылыс жұмыстары барысында біз бишілер үшін кен бөлмелер жасап, желдеткіштер жүйесіне көп көңіл бөлдік. Себебі бишілер үшін мол ауамен шексіз кеңістік қажет. Айта кету керек, бұл ғимарат 4 корпустан тұрады.
Театр мен көршілес орналасқан Экспо қалашығы жаңа технологиялар орталығы болса, Астана балет бұл классикалық би өнерінің ордасы. Мұнда Астана тұрғындары мен қонақтарының рухани азғалып, жаны дем алатын киелі алаң. Ең бастысы осы ғимараттың ішінде балет өнерінің болашағы өсуде. Ғажайып өнер әлеміне алғашқы қадамдарын жасайтын кішкентай өнерпаздар мұнда қолдау табады.